Сау саламатсыздар ма, қымбатты достар. Сіңлілерімнің біріне арналған өлең жырларымды оқып бергім келіп отыр. Жауқазындай жас гүлді жұлсам дейді бәріде. Гүлдің гүлі өнінде тұрмайды екен тәңірде. Әр гүлдің өз кезі бар, нұрланып атқан танында. Қандай ыстық, қандай қош, исі келді танауға. Жүгірме қырда әр гүлге, жұлсам деп ағын қызылын. Гүлдің бәрі бірдей ме, үзбеші гүлін өмірдің. Тағдыр берген тәңірде махаббатсыз өмір жоқ. Сол үшін де абай бол, шын махаббат бірақ рет. Қымбатты достар, негізі жас кездеріңізді бағалаңыздар. Әдемілікті, сұлулықты жасанды қылмай, өздеріңіздің табиғи әдеміліктеріңізді көрсете біліңіздер. Негізі қазіргі кезде Алматы қаласында жас қыздарды қарасақ, бастарына тақияларын киген, қазақи оюымен қошқар мүйізі немесе әдемілікте гүлдер салынған өте әдемі анандай салпыншақтары мен әдемі тақиялар киген, бұрымдарын өрген әдемілеп қазақ қыздарын өте көп кезіктіруге болады. Қандай керемет деп қарайсың, е? Сондықтан да негізі қазақ болғаннан кейін өз дәстүріңізге, өзіңіздің халықтың киетін, қазақ халқының киетін киімдеріне жақын болсаңыздар, әрине дәстүр бойынша киінсеңіздер, сіздердің әдемі жүздеріңіз одан әдемі болып, нұрланып, кереметтердің бір кереметі, сұлулығы бет жүздеріңізде пайда болатынын ұмытпаңыздар. Сондықтан да әр қазақтың кепешегін киген қыздарға бастарына бақыт қонса екен деп тілеймін. Мен әр қазақ киімін киген ханымдарды көргенде, мұрзаларды көргенде, қазақ қыздары мен бозбалаларды көргенде, оларға әр уақытта бақыт тілеп өтемін. Негізі өзім барлық жерлерде өтіп бара жатқан машина болсын, автобус болсын, қай жерде адамдар көптеп ағылып өтіп жатады, барлықтарыңызға жетем деген мәрелеріңізге жетіңіздер. Бақыт тілеймін сіздерге деген тілек тілеп өтіп бара жатамын. Қасымнан өткен адамдарға күлімдеп қарауға тырысамын. Кей кезде осы қабақтарын түйіп келе жатқан адамдарды көргенде де ақырын ғана жымиып күлімдеп қарасам, сізді танымайтын болса да, басқа ұлт болса да, сізге күлімдеп жауап береді. Көрдіңіз бе? Сіз оған шағын ғана жақсы көңіл күй сыйладыңыз, сондықтан да күлімдей жүріңіз. Себебі мына өмірде күлімдеген адамдардың бағы жанады дейді, я, жолы ашық болады дейді. Сондықтан да басқа адамдарға да жақсылықты сыйлауды, күлімдеп жүруді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар. Сіздермен бірге болған Айжан Ислам қызы.